Хей йоу, барлықтарыңызға саламатсыздар. Сіздермен Темірлан Газеті арнасы. Және бүгін бізде Roblox'тан сурет салып, логотиптердің суретін салып жарысатын боламыз. Достар, бізде мындай бізде категориялар шығады: машина, еда, напитки, покупки деген сияқты. Бізде мына жерде мен напитки мен еда мен напиткіні таңдадық, достар. Қазір еда мен напитки дің ішінен қараңыздар, бізде Пепси, Пепсидің логотипін салатын боламыз, достар. Пепсидің логотипі қандай еді өзі? Міне, Пепси, Пепси деп жазамыз. Примерно түсініп тұрмын. Примерно так, примерно так, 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 так. Бізде мен құттай бүйтіп не істеп алып түсірмей жатып, не істемесем, әйтпесе болмайын деп тұр ғой. Мынаны бүйтіп бояп тастаймыз. Ақ жазумен, сосын қызыл қандай болатын еді? Мә, ұмытып қалдым өзі, уже ұмытып отырмын. Так, қызыл Пепси деген жазу болады. А, қызылмен емес, ақпен болады. Ақ ластик таңдай салайық. Ойбай, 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 мә, қараңыздар, не болып кетті ма? Бірдеңе болып кетті ғой. Так, тез, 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 тез бояп, бояп, бояп тастаймыз. Бояп, бояп, бояп тастаймыз да, бүйтіп, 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 бүйтіп. Так, сосын ластикті таңдаймын. Мына кішірейту керек екен ғой кішкене. Мынаны кішірейтіп, мынаны ластик таңдап, ластик таңдап, мынаны кішірейту керек. Так, Пепси деп керек мына жаққа. Пеп си. Сосын, так, мына жерде бізде қызылмен, ойбай, қызылмен мына жерде, так, былай қызыл, так, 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 мына жерде қызыл, сосын ақ қалады, сосын көктің өзі алады да. Мына жерде ақ пен мынаны, так, ақ, сосын көкті, көкшіл қылып жіберейін өзім бояп. Мына басқаша, мына жақта көк қылып жіберейін, көк болып тұрсын да. Блин, болды бір, бірақ че-то ашықтау ма? Ойбай, ойбай. Так, былай, былай, былай қылып жіберейін. Болды, болды, білініп тұр ғой да. Енді, достар, сурет салу қиын. Телефон өздеріңіз ойнап қараңыздар, қиын. Вот, Пепси деген жазу тұр. Ол емес па, достар, да? Енді білмеймін, бізге оңайларын бермесе, мыналар қиын ғой бізге. Тіпті телефонмен салу қиын өте. Ручка ма, андай болады ғой, телефондардың ручкаларымен салмасаң, былай қиын. Достар, қазір сбор рисунктар жинайды, сосын салыстыратын болады, достар. Кімдікі әдемі шыққанын салыстыратын болады. Начать голосование дейді. Кімдікі қатты ұқсаған екен дейді Пепсидің манағыдай логотипіне. Так, мына жерде мынаны таңдаймын, мынау жақсы сияқты. Мен айтып тұрмын ғой, қызыл болады, сосын ақ, сосын көк болады. Мынау бояған екен, бірақ бір қатты ананікіден мультяшный болып тұр екен да. Ананікі, ананікі мультяшный болып тұр екен. Сондықтан ема біздің астымыз кәдімгідей не болып кетті. Мынау менікі, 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 менікін таңдаңдар, менікін таңдаңдар. О, менікін таңдады біреу, хотя кішкене өттім, өттім. Так, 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 тағы не екен мынау? Енді Пепсиді кәм келіп тұр. Мынау кәдімгі жаңа Пепсиді алған ғой, заманауи. Бәріміз соны таңдадық енді. Ол бұл ұтып кететін сияқты, мен астына түсіп кеткенше. Так, мені шығарады қазір. Так, екінші раунд дейді. Давай, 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 мынаны таңдаймын мен, мынаны, қараны таңдаймын, достар. Әйтпесе анау озып кетеді қазір менен. Әдейі қараны таңдадым. Айбай, о, yes, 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 қараны таңдадым. Анау, анау ұтылып қалды. Так, менікі, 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 бірінші, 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 бірінші келіп тұр ғой, келіп тұр ғой. Айтыңдар, е, е, айтыңдар, е, келіп тұр, келіп тұр, е. Ё-моё, менікін. Финальный раунд дейді. Қайсысын шығарды, өзі көрмей қалдым даже мен. Үйде қатып көрмей қалдым. Мә, победитель стал дейді. Даже көрген жоқпын қандай екен. Мә, мынау ұтып кетіп тұр ғой. Ё-моё, Пепси деп қойыпты, Пепси деп қойыпты, сол ұтып кетіп тұр ғой. Ё-моё, кәдімгідей қуады. Анау негізі мықты сурет ғой. Е, мынаны қараңыздар. Мынау мықты ма? Қараңыздар, ана Пепси күшті жазылып тұр. Мынау мықты ма? Пепси деп қойған. Еще қара, қара жоқ қой негізі. Еще қызыл мен көктің орнын ауыстырып жіберген. О, Алла. Қатырып тұрған. Так, спорт таңдайықшы, спорт. Спорт маған кішкене жақындау болып тұр. Че-то. Ме. Еда болған ше. Еда. Так, жақсы. Көрейік тағы басқаларын. Тако? А, иә, иә. Білетін сияқтымын, ана жейтін зат қой. Иә, иә, Тако Белл. Андай ғой, иә. Бірақ Қазақстанда бар ма, білмеймін. Жаза саламын просто мен. Андай салуға нем жасады. Бағанағыдай дейтін еді. Аны жаза алмайтын сияқтымын. О, осындай, осындай жаман ше. Так. Болды ана. Так, енді кетіреміз, ластиктен кетіріп тастайын тез. Так, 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 так. Мынаны кішірейтейін кішкене. Так, сала берейін. Так, мына қоңырауша салу керек па? Бүйтіп салайыншы қоңыраушаны. Бүйтейін де. Бүйтейін де. Бүйтейін. Осындай қоңырауша болса, достар, басып кетіңіздер. Арнаға жазылып, осындай қоңыраушаны басып кетуге болады. Так, осыны сарыға бояп жіберейінші сыртын. Так, сары. Неге таңдалмай қалды? Сары, ойбай, таңдалшы. Так, ойбай, қара болып тұр ғой. Оны бәсе. Так, сарыға бояп жүремін. Жазу керек еще Тако Белл деп. Так, осыны қараға қыламын да. Ойбай. Сары болып кеткен же. Так, мынаны бүйтемін де кетіріп жіберемін мынаны дұрыстап. Осыны бүйтемін. Так, бүйтемін, бүйтемін, бүйтемін де. Бүйтемін, бүйтемін. Ойбу, не болып кетті? Достар, кетір мынаны. Жазу керек қой маған. Неме болса жаза берейінші. Тако. Тако. Белл. Белл. Кәмпит Беллді. Таконы қайтарып дұрыс жазайыншы. Тако. Тако. Белл. Кәмпит Белл. Жақсы, осылай тұра берсін, достар. Ё-моё, мұндай суретті мен танымаймын. Достар, көрем. Еще кей салып қойғансың ғой. Анау андай әріп, андай к екен ғой. Ё-моё, үстіне қарап алыппын ғой мен. Е, қатырып тұрмын ғой. Тако Белл деп. Так, бірінші раунд. Бірінші раундта о, мыналардан түшкір екен менікі, мыналардан. Мынаны таңдаймын, қызыл таңдадым. Ема. Вообще ешкім танымаған ғой, ұят ай, мен таңдаппын тек. Так, мен Тако Белл мынаны таңдаймын. Бірақ менікі екен ғой мынау. Ойбу, ұтылдым ғой да мен. Ұтылдым. Ұтылып қалғансың ғой. Ойбу, кетіп қалғансың ғой. Басқамен шығарып жібердім, не болып кетті? Қатып кеттім, бірдеңе болып кетті. Достар, қатып кетті ғой. А, бәсе, нәмін. Ойбу, неше екінші раунд басталып кеткен ғой уже. Так, не салып қойған ол? Мынау өтіп кетті. Так, мен бәрі беріп отырмын. Неше адам мына жерде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 екен. Так, 8 адам 23 комментарий жазып тастаған ба? Так, енді дұрыс, честно бере берейік. Мынау салып тұр. Так, о, мынау ұтты. Так, финал ғой енді, да? Финал, финальный раунд. Кім ұтады екен, қарайық оны. Так, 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 так. Мынау мен мынау, мынау ұқсап тұр ғой енді. Астына жазған просто түсі басқаша мынаның. Розовый ма, сәл пәл. Победитель стал. Не, мынау ұтып кетті. Мынау, достар, несправедливый, короче. Әділетсіз да. Сондықтан, достар, лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар, сіздермен Темірлан Кезет арнасы. Давайте.